Бәріңе сәлемсіздер, мен Емсем. Бүгін мен өзімнің керемет каникулдық выживаниемнің 4-ші бөлімі жалғастырып болам. Я егер өткен бөлімді көрсемдер, мен мынандай бір өзіме кішігірім үй салып, және де бір кішігірім шахта тауып алған болам. Менде ол кішігірім ба дәу ма, енді оны көре жатармыз. Қазір мен мынаның кішкене дәлнісін 5-ке азайта салайын. 6, 5. Я, енді өткен бөлімде мен өзіме алтын тауып алған, және де железалар тауып алған болатын шахтадан. Енді қазір сол шахтаны барып зерттейміз, істейміз. Шахтаға барып көріп келейік. Не екен, чопа-чом деген сияқты. Так. Густок слизня алған. Себебі бағана далада слизинда жүрген болатын. Ой, еменен профиль шықпайды сияқты. Мынтырға қарағанда. Так. Міне. Опа, скелет. Ё-моё. Топ скелет. Опа. Так. Менде тамақ бар ма екен? Я тамақ бар екен. Әзірше. Аты. Она красочка. Ақырындап былай түсейік. Опа, мыналар бәлелер негізі. Удар өткізбейді ма? Ұрғайын. Ұрылшы. Екеу жабылып кеткен ба? Клипер. Ой, мынау бәл. Блин, өл қағаным деймі, ё-май. Ана бәлелер надо ұш. Кішкентай ол. Бір онда осы мобтарды өлтіру қиын. Бұлай тез ұрсаң өлмейді олар. Ақырын бұлай ұрып тұру керексің. Ақырын. Сонысы кішкене қиындау. Так. Суға түстім оға. Я, менен профи шығады сияқты сонда да. Деп ойлайым. Опа, скелет. Қалайсың? Окей. Шықса үйі. Кешсін. Бәле. Егер мен 1.8 алмас, ес. Егер мен 1.8 сосын 1.7, 10 соларына ойнайтын болсам, мен баяғыда осы мобтарды қырып тауып едім, негізінде айтқанда. Алмас тауып алдық, ес. Опан алым. Скелет. Блин. Скелеттерін атпаймын осы. 1.9-дан бастап скелеттер мықты болып кеткен жатыр. Алмас. Ес. Алмас тауып алдым. Жатқасы көрейік. Түк жоқ. Немен емес өзіміз секіре бердім. Бір онда сондай обновление бар ғой, өзіміз секіретім. Так. Алмаз бар. Енді обсидиан қассақ, тіпті керемет болып кетеді. Ой, кетшейсің, ё-май. Вали. Блин, өл қағандар. Жарайды, тезірек мына
алтынды кайнатайык, железаны сала салайык. Кайда железа? Енді өзімізге ең бірінші кирка жасап алайық. Кирка. Алмазный кирка. О, міне. Және де алмазный қылыш жасалайық. Алмазный қылыш керек болады бізге міндетті түрде. Так, ана мобтар маған мені жынға тиіп кетті. Қазір барып өлтіруге тырысып көрейікші. Мұны ұстап тұр. Ай, қазір енді түс алам бекен, түс алмайм бекен көрейік. Түс алмай өліп қалсам, жоқ. Ой, бұл. Менде осы кейде бірде шығады, бірде шықпайды осы. Қадейін. Так, не уже. Береш сен. Береш. Береш сен. Береш. Өлсіш, өл. Опа, жер жүрді ғой. Так, тамақ керек. Ой, кеш береді. Ақыры ұрмаса мыналар өлмейді қазір. Әне, енді өлді. Блин. Так, аяқты көр жүрейік. Жоқ кен? Кетті аяқ. Мына жерде может бір нәрсе бар шығар. Кім біледі? Көресіздер? На всякий случай деген сияқты. Су. Мына жаққа әзірше бармай тұра тұрайық. Мына жаққа барайық өзіміздің целімізға. Опа. Так. Тамақ жеп алайық, қарным ашып кетті. Мына жер не? Лава. Опа, лава. Лава жақта негізде алмаз көп болады. Мотыганың орнына лыжник қоя тұрайықшы, лыжник. Так. Келешсің бе? Ха, өл қалған демес тұрады. Да, алмаз тағы да. Ес. Алмаз көп қой. Крипер. Йо, жарылып кетті. Ай, алмазай. Ё-моё. Блин, жалғыз алмаз кетіп қалды, я. Ай, жарайды. Так, көр жүрейік. Мына жерлерде. Обсидиан ол жақсы, обсидиан. Ол шына бір жына суды жабу керек. Жерде крипер. Блин, крипер жыны ұстап тұр. Жалғыз алмазды. Ай, жарайды. Алмазға өкінбейм. Қайран алмаз деп өлең айтып кетсем бе? Железа. Железа керек бізге. Міндетті түрде. Крипер жағып кетті. Ой, бәле. Сылды. О, лазурит. Опа. Не бит қалды ма? Ема, бит қапты. Так. Бірінші алтындарды алайық. Егер біз алтын көп жасасақ, сол алтыннан зачарованное золото яблоко жасай аламыз. Бұл жақсы. Және де мына лазуриттарды алайық. Өте көп лазуриттігін зачарованияға керек болады. Міндетті түрде. Так. Мына мен тағы да не жасылайын. Лайт факел. Так, мына жерде не бар?
көріп жіберейін. Алтындар нормально. Мына жерде не бар? Түк жоқ па? Су бар екен. Бұл жаққа бармаймыз. Енді біз әзірше обсидиналға барамыз ғой. Обсидиан. Уже железоға қарамайтындай келді ғой. Так, менде 3 алмаз бар. 3 алмаз бізге книга стол зачарованияға жасағанға керек болады. Я енді әзірше біз не қарамыз, осы қарамыз. Қап қырсыға айдықты. Мына жақтап көр жүрек. Морт алмаз бар шығар. Алтын. Алтындар көптеп кездесіп отыр жота. Алтын міндетті түрде керек алтын. Так. Маған сонда барлығы қанша? 81 алтын керек пе? Сондай керек пе? 81 алтын керек. Бұның әңгелі ештеңе жоқ па? Өзімізге тағы да кішкене портфельдар жасап алайықшы. Отыз екі папа. $33 папа. Нормально. Портфельдерін біз нормально. Негізі осы алмаздардың қасында алмаздардың қасында лавалардың қасында алмаз болады деген, сол үшін өтірік қой, қазір тексеріп көрейікші. Өтірік шығар. Бірақ көбінесе болатын. Мына угілдарды да аласыздар. Әрине бәрін алайын. Енді не істейміз? Обсидиан аламыз. Обсидиан. Тағы да алмаздар болған кезде алмаздар өте керек қой бізге. Мына жерде особо түк жоқ екен. Мына алтындарды алып кетейік. Ай, менің қуанып отқаным осы алтындар болып табылады. Алтын жүкті железі сияқты көптеп кездесіп отыр. Не екен білмеймін. Шыны. Мәсі. Не деген көп алтын не? Что-то қата тұр. Қазір үшін берем шыны. Қатып кеттім, қатақырап. Қатынсың ба не көпір? Тағы да алтын. Лазурит. Ух ты. Редстоун. Мыналар біз байыдық. Көп қадырмен достар. Алмаз да бар бізде, бәрі бар ғой, былайша айтқанда. Байыдық десе болады. Енді менің бір ғана қорқынышым бар. Егер осы мен әлден мына зомбиларды жеңе алмай жүру. Енді ана атқа барғанда соларды қалай жеңем, түсінбедім. Олар ол жақта өте көп қатты мықты. Өлтіре алмай жүреді жаным. Қиынал. Так, қанша алтын еді? 51 алтын екен. Жетеді бе? Бар көрейік. Тағы да алтын. Болды достар, біз байыдық. Колтты, ағылшынша колтты атылады. Енді золотой яблоко жасаймыз. Үйдегі алтындарды қосып бір-атыра. Үйде 81 алтын керек бізге. Железен қаласыларшы. Адамды жалғастырып қойдық.
адамды емес рудан. Так, енді не істейміз? Енді ең бірінші барып не аламыз? Қалай жүт? Обсидиан. Енді мен әзірше обсидианды алғанша паузаны басып тұрайын. Иә, паузаны басып тұрайын, обсидианның бәрін алғанша. Міне достар, мен өзімен бірге 14 обсидиан алып алдым, бағана ақша. Енді келесі серияда біз тозаққа портал жасайтын боламыз. Немен эндермен менің неге ма? Жарайды, сосын өлтіре саламын. Келесі серияда біз тозаққа портал жасайтын боламыз. Енді келесі серияда көріскенше лайк қойыңыздар, подписка жасаңыздар, менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.